Қайырлы күн, достар. Сендермен бірге әдеттегідей ойла ойна бағдарламасы. Өздеріңмен қайта қауышқаныма шын жүректен қуаныштымын. Ал енді ойынды бастау үшін топтармен мен таныстыра кетейін. Біздің бірінші топ Самұрық тобы. Көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Көңіл-күйлерің көтеріңкі болсын, жақсы болсын. Ал екінші топ бізде жеңімпаз тобы. Сендердің көңіл-күйлерің қалай? Жарайсыңдар. Енді мен сендермен ережелермен таныстырып өтейін. Қазір алдарыңда шытырман жол болады. Шытырман жолда көп деген кедергілер болады. Сол кедергілерден сүрінбей өтіп, мен берген тапсырмаларды мұқият тыңдап, мұқият орындасаңыздар, кез келген ойыншықты ала аласыңдар. Түсінікті ме? Иә. Көмекшім сендерге көмектесіп отырады. Сыйлық алғыларың келе ме? Иә. Жарайсыңдар. Олай болса бастаймыз. Бірінші болып кім бастай? Жеңімпаз тобына береміз ба? Кезек онда өздеріңде. Іске сәт. Қане, тездетейік, бізде уақыт өте тығыз. Шытырман жол арқылы Аспанның бастауымен Аспан әлемі. Жарайсыңдар. Аспан әлемі? Иә, Аспан әлемінде қазір сендерді көптеген тосын сыйлар күтуде. Ал жеңімпаз тобы Аспан әлеміне қош келдіңдер. Ал енді балақайлар, қандай мағлұмат білесіңдер аспан әлемі туралы? Көлемі үлкен жұлдыздардың өмір сүру ұзақтығы қысқа болады. Тамаша. Тағы қандай қызықты мәліметтер білесіңдер? Ал енді балақайлар, сендер аспанда 2 миллиард жұлдыз бар екен білесіңдер ме? Жоқ. Міне, осы мағлұматты естеріңе сақтап алыңдар. Негізінде 9 планета болған. Оның біреуін шығарып тастады. Өткен ол планеталар күннен былай айналса, ол былай айналады. Керісінше айналады, иә? Жарайсыңдар. Ал енді сендерге тапсырма. Дайынсыңдар ма? Иә. Қазір осы сендердің бөлмелеріңде, яғни аспан әлем бөлмесінде тақта тұр. Көріп тұрсыңдар ма тақтаны? Мінекей. Иә. Менің көмекшім мінекей көрсетіп тұр. Сол тақтаға сендер аспан әлемін қалай елестетесіңдер? Тура өз елестеткендеріңді, ойларыңды сол тақтаға, я бір минуттың ішінде түсіріп берсеңдер. Сонымен не салып жатсың? Күн. Біздің Інжу күн салып жатыр. Аха. Біздің қыздар нағыз суретші екен. Кішкене ақты сумен салсалайын айда, айтса ана жоқ. Олмен сала алмайсың. Ей, мынамен салға. Айсұлтан, сен де көмектес. Мінекей, біздің топ болып қойыпты. Ал енді бізге көрсетіп берсеңіздер, иә, бізде көре отырайық. Не салдыңдар, Інжу, Айсұлтан, Аружан? Біз жұлдыздарды және күнді, айды, бұлтты салдық. Мен бұлтты салдым. Аха, Айсұлтан бұлтты салды. Мен күнді салдым және жұлдыздарды. Күнді, жұлдыздарды. Ал біздің Аружан? Мен айды, сосын бұлтты. Айды және бұлтты салдың, иә? Сосын бір жұлдыз. Және тағы да бір жұлдыз салдың, иә? Аха. Тамаша. Жарайсыңдар, мен сендерді құттықтаймын. Сендер келесі кезеңге өттіңдер. Олай болса, шытырман жолға қарай беттейік. Біздің Інжу қайда апара деген сұрақ. Сонымен Інжуіміз келе жатып, қайда тоқтайды екен, қай бөлмеге кіреді екен. Көмекшімде көмектесіп жатқан жай бар. Мінекей, біздің балақайлар тосын сый бөлмесіне кірді. Ал жеңімпаз тобы тосын сыйға толы бөлмеге қош келдіңдер. Көңіл-күйлерің қалай? Жақсы! Шаршаған жоқпыз ба? Жоқ! Енді тосын сый бөлмесі болғандықтан сендерге дәл қазір мынандай тапсырма беріледі. Жалпы сендер жеңімпаз болғыларың келе ме? Иә! Тосын сый алғыларың келе ме? Иә! Жарайсыңдар, мен де алғым келеді негізі. Ол үшін былай болады. Қазір мен сендерге тапсырма беремін. Жерде мінекей көптеген шарлар жатыр. Сол шарларды сендер қазір жарып, сол шарлардың ішіне сандар бар, соларды қосып, маған айтуларын керек, сосын тосын сыйға қарай көшетін боламыз. Ең бірінші тапсырма түсінікті ме? Иә! Yeah! Ал кеттік ендеше, бар жоғы бірақ минутымыз бар. Сонымен кеттік, шарды жарып, ішіндегі сандарды бір-біріне қосып есептейік. Ал кеттік. Айсұлтан, иә, жара алмай жатыр шарды. Қанеке, күш керек бұған, ептілік керек, иә. Бірақ біздің балақайлар үстімен де, аяғымен де секіріп жатыр. Иә, не деген жарылмайтын шарлар десеңізші. Бәрекелді. Қанеке, кім бірінші жарады? Байқайық. Қымбатты балақайлар, сендер де қолдау көрсетіп отырыңдар. Айсұлтан, қанеке, Інжу жарды. Қараңыздар, 30 сан екен Інжуде.
Сонымен 30 саны бар. Айсултан, Айсултан, Айсултан. Ә, жаралмай жатыр, қабат деген ай. Сонымен ішіндегі сандарды қараңыздар. Түсіне шығып секіріп атса да, жоқ, міне, осы жолы жарды. Сонымен Айсултан, қанша? 10 саны бар екен. Аха, қазір ең соңында бәрін есептейтін боламыз. Секір Айсултан, аха. Оп, мінекей, тамаша. Көре ғой, Аружан, қандай сан екен? Ал енді, мінекей, 9 сан шығыпты. Осы шыққан сандардың барлығын қосыңдар. Қанша болады? Тез-тез қосыңдар. 45. Бері қараңдар. 65. 65. Ал енді жеңімпаз тобы. Жарайсыңдар, енді осы бөлмеде сендерге дайындап қойған тосын сыйымыз бар. Ол бір қобдишаның ішінде. Бірақ сендер оны үшеуің ақылдаса келе, біреуің ғана ашуларың керек. Сонымен қарап алыңдар, көріп алыңдар. Қай қобдишаның ішінде болуы мүмкін? Бірінші көріп алыңдар. Сосын ақылдасып, біреуін ашатын боламыз. Мүмкін ішінде, сисиапат шығып қалуы да әбден мүмкін. Сонымен таңдадыңдар ма? Қайсын таңдадыңдар? Көрсетіңдер. Сұрды ма? Ендеше бай тұрайық. Мен оны сендерге алып көрсетемін. Мені көмекшім қазір көрсетеп. Тамаша. Сендердің сыйлықтарың балалар алыңдар. Тамаша. Мінекі сыйлықты біздің жеңімпаз тобы тапты. Ұнады ма сендерге сыйлық? Иә. Көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Тамаша, жарайсыңдар. Ал енді келесі кезеңге өтейік. Сонымен біздің жеңімпаз тобы әрмен қарай шытырман жол арқылы беттеп бар жатқан жайы бар. Үшеу ақылдаса келе, бір жолмен жүріп келе жатыр. Сонымен Аружан ертіп келе жатыр бәрін. Артынан Інжу, одан кейін Айсултан. Сонымен мінекей біздің жеңімпаз тобы өнер бөлмесіне келіп жетті. Сонымен біздің жеңімпаз тобы өнер бөлмесіне келіп жетті. Дәл қазір сендердің бір өнерлеріңді тамашылайтын сәт келді. Бір көңіліміз бір көтерілетіндей бір қандай өнерлерің бар сендердің? Өлең айту. Өлең айтасыңдар. Ал ендеше. Өлеңнің аты Еркек қыз әні. Бастайық. Кеттік. Керемет, керемет, жарайсындар, жарайсындар, сұлу қыздар, ару қыздар, гүл қыздар. Біздің жеңімпаз тобының тамаша өнерін тамашаладық. Ал енді келесі кезеңге өтейік, достар. Сонымен дайынсындар ма? Иә! Yeah. Шытырман жолға қарай беттейік. Қанеке, кеттік! Айсултанның бастауы мен... Аружанның қоштауы мен Інжу мінеке көрсетіп жатқан жайы бар, мінеке мына бөлмеге барайық деп сөйтіп, Інжудың көрсетуі мен Айсултанның бастауы мен денсаулық және спорт бөлмесіне келіп жетті. Жарайсыңдар, жеңімпаз тобы. Мінеке біздің жеңімпаз тобы денсаулық және спорт бөлмесіне келіп жетті. Ал достар, жеңімпаз тобы, сендерге бұл бөлме ұнады ма? Аха. Yeah. Айсултан, қолыңа не киіп жатсың? Бокс қолбағы. Аха. Тамаша. Хая. Мінекей. Аха. Жарайсыңдар. Ал енді, балақайлар, сендерге бір сұрақ қойып көрейінші.
денсаулық жайлы қандай бір мақал мәтелдер білесіңдер? Денсаулық зор байлық. Денсаулық зор байлық. Тағы да? Денсаулық жаны сау. Аха. Ал ең бірінші байлық қандай байлық? Денсаулық. Өте дұрыс айтасыңдар, денсаулық. Енді сендерге қойылатын тапсырма бар. Осы бөлмеде бізде құрастырғыш бар. Сондықтан да үшеулерің ақылдасып, сол құрастырғыштан керемет бір зәулім үй құрастыра аласыңдар ма? Иә. Yeah. Құрастыра аласыңдар ма? Біздің үйде құрастырғыш бар. Бар ма? Олай болса сендерге өте оңай болады деп ойлаймын. Сондықтан да мен сендерге бір минут уақыт берем. Сол бір минуттың ішінде құрастырғыш пен зәулім үй салсаңдар. Ашын кей бірге салам. Ортан ашын. Иә. Ортаға салам. Міне есік бар екен. Есік. Ажан беш есік. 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 Ага, мінекей біздің балақайлар, жеңімпаз тобы, үй құрастыруды бастады. Ең бірінші үйдің іргетасы болады. Үйге жарық кіру үшін үйде не болу керек? Терезе. Иә, терезе болу керек. Ал үйге кіру үшін не болу керек? Есік. Есік болу керек, дұрыс айтасыңдар. Есік салдық. Ага, тездетіңдер, бізде уақыт өте тығыз, сыйлық алғыларың келсе тездетіп, зәулім үйді сала қойыңдар. Болды. Осымен уақыт бітті. Я не құрастырыңдар, көрсете қойыңдар. Қандай үй құрастырды екен? Мен көмекшім Елдос көрсетсін. Я. Аха. Мінекей, біздің балаларымыз мынандай. Керемет бір ерекше үй екен. Аха, тамаша. Ал жеңімпаз тобы, мен сендерді шын жүректен құттықтайым. Сендер бүгінгі ойында жақсы ат салысқандар үшін, менің тапсырмаларымды дұрыс орындағандарың үшін мен сендерге сыйлық берем. Олай болса, менің қасыма келе қойыңдар. Екінші кезекте бізде мінекей самұрық тобы шытырман жолға түсейік. Бұл шытырман жолы енді біздің самұрық тобын қайда апарады екен? Қандай қиындықтар алдарында күтіп тұр екен біздің самұрық тобын? Сонымен үшеуі ақылдаса келе, бір жол таңдап, өнер бөлмесіне келіп жетті. Жарайсыңдар, тамаша. Мінекей, біздің самұрық тобы өнер бөлмесіне келіп жетті. Өнер бөлмесі болғандықтан бұл жерде түрлі музыкалық аспаптар бар. Балақайлар, біздің өнер бөлмесінде қандай музыкалық аспаптар тұр? Атап бере аласыздар ма? Домбыра, гитара. Аха, домбыра, гитара. Енді дәл қазір, енді өнер бөлмесі болғандықтан біз сендердің өнерлеріңді тамашалайық. Сондықтан да өздерінің дайындаған өнерлерің бар шығар деген сенімдемін. Дайын ба? Иә. Yeah. Yeah. Қандай өнерлерің бар? Ән айтамыз. Үшеуің бірге қосылып ән айтасыңдар. Солай ма? Иә. Yeah. Олай болса дайынсыңдар ма? Иә. Yeah. Yeah. Бастаймыз. Самұрық тобының тамаша әнін тыңдайық. Тамаша, жарайсыңдар, біздің Бауыржан, Інжу, Ақниет өте өнерлі балақайлар екен. Жарайсыңдар, өнердің өрінде болыңдар. Ал енді балақайлар, жарайсыңдар, енді шытырман жолға қарай беттейік. Келесі кезеңге өтейік. Шытырман жол келесі бөлмеге, яғни қай бөлмеге апарады екен? Сонымен
самұрық тобы бір-бірінен ақыл сұрап, ойланып, шатасып, адасып арасында мінекей келесі бөлмеге беттеп бара жатқан жайы бар. Жарайсыңдар, бұлардың барған бөлмесі денсаулық және спорт бөлмесі. Сонымен самұрық тобы денсаулық және спорт бөлмесіне де келіп жетті. Жарайсыңдар, бірден қызығушылық танытуда. Біздің балақайлар осы бөлмедегі қызықты заттарға қарап, тамсанып жатқан жайы бар. Енді Бауыржан, Ақниет, Інжу, жалпы сендер спорттың қай түрлерін жақсы көресіндер? Мен тайквондо. Тайквондо. Жалпы өзің тайквондоға қатысасың ба, Бақытжан? Иә, қатысып жүрмін. Қатысып жүрсің бе? Иә. Бәрекелді. Бір-екі қимылдарын көрсете аласың ба? Ал кеттік. Бақытжанның өнерін тамашалайық. Міне. Аха. Мінекей. Ай, жарайсың. Жарайсың, жарайсың, Бақытжан. Тамаша. Ал енді біздің Інжу мен Ақниет спортқа қалай екен? Дзюдо мен боксқа қатысам. Дзюдоға және бокске қатысасыңдар, иә? Тамаша, жарайсыңдар. Ал балалар, сендерге тапсырма, қанеке шарларды алып, тізелерінің ортасына қыстырып, мәре сызығына дейін жетулерің керек. Менің көмекшім көрсетеді қазір. Қайтадан ала қойыңдар. Алыңдар. Шарларды алып. Тұрамыз бір қатарға. Екі тізенің ортасына қыстырыңдар. Кім шарды түсіріп алады, сол келесі кезеңге өтпейді. Сондықтан да тез әрі жылдам шарды түсірмей, менің көмекшімнің қасына дейін, яғни мәре сызығына дейін жетіп алуларын керек. Бір, екі, үш! Жарайсыңдар, жарайсыңдар. Үшеуде шарды түсірмей, ең бастысы мәре сызығына дейін аман есен жетті. Жарайсыңдар, балақайлар. Ал енді келесі кезеңге өтейік. Шытырман жолға қарай беттейік. Кеттік, балалар. Қанеке, жарайсыңдар. Жылдам қимылдайық, тездетейік. Біздің жігітіміз алдыда келе жатыр. Жоқ, ару қызымыз ақылын айтып, бұлай қарай жүрейік деген ниетпен ас бөлмесіне самұрық тобы келіп жетті. Мінекей, самұрық тобы асхана бөлмесіне келіп жетті. Жарайсыңдар, әр тапсырманы өте жақсы орындап келе жатыр. Біздің самұрық тобы енді кішкене шырыннан, яғни судан ішіп алсаңыздар болады. Шөлдеріңді қандырып алыңдар. Ал енді балақайлар, қандай жидекті жақсы көресіндер сендер? Болмаса көкөністі, мысал мен алманы жақсы көрем. Алманы жақсы көретіндер бар ма? Мен. Мен. Аха, бәріміз алманы жақсы көреміз. Ал кім білет, алмада қандай дәрумендер бар? Алмада дәрумені. Алма туралы тағы қандай мәліметтер білесіңдер? Міне, менің көмекшім көмектесіп жатыр, иә? Алманың 25% ауадан құралады. Оһо, ол темірге өте бай. Темірге өте бай деп жатыр. Алмалардың түрлері көп, жасыл, сары, қызыл. Олардың түрлері де, пішіндері де әр түрлі болып келеді, иә? Ал енді алманы осы суға қойса, алмасы суға бата ма? Жоқ, батпайды. Не үшін, неліктен? Себебі оның неше пайызы? Себебі оның 25% ауадан құралады. Мәне, себебі оның 25% ауадан тұрады деп жатыр. Біздің самұрық тобы өте білімді екен, жарайсыңдар. Ал енді сендерге бір қиындау тапсырма берейін деп тұрмын. Алманы қазір бір-бір алмадан алып алыңдар. Бір-бір алмадан алып алыңдар. Алманы жеуге болмайды, өйткені дәл қазір сол алманы алып, жемейсіндер алманы, алманы алып, бастарыңа қойып, құлатып алмай, осы асхана бөлмесін айналып өтулерін керек. Қазір мінекей менің көмекшім көрсетеді, алманы мінекей басының үстіне қойып, құлатып алмай, осы асхана бөлмесін ақырындап, айналып өту керек. Өкінішке орай, біздің көмекшімізде алмасы құлап қалды. Енді кезек өздеріңде түсіндікті ғой, иә? Иә. Түсіндікті ме? Кім бірінші болып бастайды? Бақытжан ба? Иә. Ал Бақытжан, іске сәт. Кеттік. Ақырын, бірінші тепе-теңдік ұстап ал. Жарайсың. Ақырын, ақырын, құлатып алма. Енді арт жағынан қыздарда жүре берсеңдер болады. Иә. Қанекей, Бақытжан, жарайсың. О, мінекей,
біздің ару қыздарымыздың да қолдарынан көп деген нәрсе келеді екен. Мінекі алманы құлатып алмай, менің көмекшім жаңа алманы құлатып алған болатын. Ал біздің самұрық тобының қыздары Бақытжан, мінекі ұлы алманы құлатпай мінекі өтуде. Жарайсыңдар, керемет, керемет. Қараңыздар, қараңыздар. Әнжу келе жатыр, қараңыздаршы мінекі. Тепе-теңдікті қалай ұстай. Жарайсыңдар, жарайсыңдар. Бақытжан да, Әнжу де, Ақниет де алманы құлатпай. Осы мен берген тапсырманы өте орынды және мұқият орындап берді. Жарайсыңдар, сендерге ұнады ма ойын? Я, шаршаған жоқпыз ба? Жоқ. Жарайды, олай болса шаршамайық, келесі кезеңге өтейік. Мінекей шытырман жолдың ішінде бір-бірлеріне қарап, ақылдарын сұрап, қайда баратындарын білмей шатасуда. Сонымен тездетейік, бізде уақыт өте тығыз, уақыт тапшы. Сонымен менің көмекшім көмектесіп жатыр, бұлай қарай жүріңдер деп. Сонымен самұрық тобы жан-жануарлар мен өсімдіктер әлеміне келіп жетті. Жарайсыңдар, балақайлар. Мінекей біздің самұрық тобы өте жақсы қарқынмен, жан-жануарлар мен өсімдіктер әлеміне бөлмесіне келіп жетті. Көңіл күйлерің қалай, самұрық тобы? Тамаша, керемет. Тамаша, көңіл күйлерің тамаша болсын. Алдарында қандай жануар тұр? Қоян. Қоян. Қоянды кім жақсы көреді? Қоян. Қоян ба? Менің көмекшім шатастырып жатқан жайы бар. Қоянды жақсы көресіндер ме? Иә. Неге қоянның құлағы ұзын? Алыстағын есту үшін. Жарайсыңдар. Енді мен сендерден осы бөлмеге байланысты сұрақ қоям. Қандай жан-жануарларды жақсы көресіңдер? Мен жыртқыш аңдар жақсы көремін. Жыртқыш аңдар жақсы көресің бе? Барыс. Барыс. Аха. Тамаша. Інжу, сен ше? Қолтырауын жақсы көремін. Қолтырауын жақсы көремін. Неге қолтырауын? Үйткені ол маған ұнайды. Үйткені ол саған ұнайды. Ал Бақытжан? Маған арыстан ұнайды. Арыстан ұнайды. Неліктен? Үйткені ол үлкен және есін танып алса, оған ылғи көмектес жүреді. Тамаша. Дәл қазір сендерге осы бөлмеге байланысты, осы тақырыпқа байланысты тапсырма болады. Қазір бір қорапшаның ішінде көп деген ойыншықтар болады. Яғни ол ойыншықтар жан-жануарлар. Сендер қолдарыңды сол қораптың ішіне салып, сезініп, қандай жануар екен айтуларын керек. Ал, бастай қой, Ақниет. Ендіше, мен сенің жаныңа келейін. Қарамаймыз, қарамаймыз. Қарамаймыз. Тек қана қолын саласын ішіне. Қолын саласында. Алып шықпай тұрып, қандай жануар екен айту керексің? Уақыт өте тығыз. Қарама. Қарауға болмай, көзіңді жұм. Ақниет, көзіңді жұм. Динозавр. Динозавр? Ал енді алып шығайық. Көрейік. Ой. Динозавр. Сонымен бұл не болды? Ит. Ит екен. Ит туралы не айта аласың? Ол адамның досы. Адамның досы. Аха. Ол иесін қорғап жүреді. Қорғап жүреді. Үйін қорғайды. Тамаша, керемет. Ал енді келесі кезек кімде? Кім таңдай? Мен. Ал Бақытжан, баста. Көзіңді жұма ғой. Көзіңді жұм. Аха. Қандай жануар ұстадым деп ойлайсың? Сонымен? Динозавр. Динозавр? Динозавр дейді. Ооо, динозавр. Шығар динозаврын көрейік. Мінекей. Қандай динозавр, мінекей. Сонымен? Бұл қандай жануар? Сиыр. Аха, сиыр туралы не айталасың? Төрт түліктің бірі. Аха. Оның сүтінен ірімшік жасалады. Я, сиыр бізге сүт береді, я? Ал сүттен көп деген тағамдар жасалады, я? Аха, тамаша. Ал енді тоңғы түйенің жүгі ауыр дейді. Інжу. Інжу. Я, кезек өзіңде. Көрге болмайды, аха. Қарама, көзіңді жұмып тұрып. Қандай жануар? Сонымен? Динозавр. Динозавр деп жатыр. Ал, ал, көр. Динозавр келісімен де. Сонымен бұл не болды? Динозавр емес па бұл? Бұл қандай жануар? Інжу? Есек. Есек пе? Жылқы ма? Жоқ, жылқы. Жарайсыңдар. Біздің мінекей самұрық тобы көптеген кедергілерден сүрінбей өтті. Сондықтан да шын жүректен алғысымды білдірем. Ал енді біздің кезеңдер аяқталғаннан кейін мен осы топты дәл менің қасыма шақырам. Келіңдер. Келіңдер.
Мінекей, қымбатты достар, ойла ойнаның бүгінгі бағдарламасында керемет нәтиже көрсеткен, менің барлық талаптарымды дұрыс орындаған екі топқа да сыйлықтарымызды ұсындық. Сонымен, балақайлар, сендерге сыйлықтар ұнады ма? Иә! Yeah. Көңіл-күйлерің көтеріңкі болды ма? Иә! Yeah. Жарайсыңдар. Ал енді біздің көрермендерімізбен қоштасатын сәт келді. Сондықтан да қымбатты көрермендер, біз сіздермен қоштасамыз. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар!